Барлықтарыңызға сәлем, Кид бала бағдарламасында мен Айойшыл, мама Райхан есімі и Дидар інім. Сәлем шашкала! Привет! Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Әрине, мен айналысамын. Еткен әр уақытта мен боламын жанында. Сондықтан мен бұның тәрбиесімен айналысамын. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Ол бірінші қағидасы баланың әрине еркін өсуіне, және екіншісі бұның өзінің мнениесін тыңдай білу. Ең бірінші күннен бастап, туылған күннен бастап бұнымен мен ашық сөйлесем, алдамаймын, өтірік айтпаймын. Және де осын өтірік айтпауға тәрбиелеймін. Бұрында кішкентай кезде, мама сөйлесетін. Мам, не өйтіп сөйлесін десем, ол солай сөйлесу керек. Кішкентай кезінен, әлде сәби кезінен сөйлесетін осылай. Мен мүшерге барып келем, сен жылама, күт деп. Әзір түсінеді, сразу бірін сетсек, сразу түсінеді. Бір нелер болды, туылғаннан кейін, ноябр, декабр, бір айға болды. Мен бітем қазір салют атады, Новый год, сен қорқпа, жылама. Ол жоқ қорқпайды, өзі түсінеді бұлай қарайды. Сосын 9 айында бірінші рет бұл самолетке мінген кезде, сен қорқпа, мынау гул болады, содан кейін ыстық болады, суық болады дедім. Ол түсінді, сосын ременді бұл, неғылам ғой, ременді бұлай тартады, маған қарайды, бұлай қарайды. Бұл не деп, бұл ремен, деп ауаға көтерілгенше тыңш отыратыр деп. Оның бәрін түсінеді ша. Солай тәрбиелейміз бұны. Автобус мынау. Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Мен толық уақытымды бөлемін. Оны ешқашан тастамаймын, еш жерге тастап кетпеймін. Ешқашан тастамаймын, жанымда жүреді. Толық уақытымен осыған балаға алдайым. Мама қазір жұмыс істемейді, 24 сағат үйде арасында қыдырып шат. Сол үшін бұл сайтыққа бармайды, бізді маман қасында. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Әрине бар, өте бар. Өйткені ең бірінші күннен бастап ойыншықталған кезде соған мен көңіл аудардым, жаңағы жануарларды таныстыра бастадым. Мысалы, мынада жануарларды, мынау қаяқта өмір сүреді, дала жануар, үй жануар сияқты. Сосын өсе келе ол ойыншықтарды ауыстырып отырдық өзінің сұрауы бойынша. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Әрине, бірінші сатып алған кезде ол ең алғаш қалғанымыз сен әпердің да. Білмеймін, алдында детский дүкен шықса өте алмаймын, бірнәрсе алып беремін. Өзі де өткізбейді бұл, сұрайды, нан алып берші, нан алып берші. Бірақ бір зат, аха, мынау арзан тұратын сияқты, давай нан алайық деп сөйтеді. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Жоқ, бірінші сапасына қараймын, ең алдымен сапасына қараймын. Сосын ақшасына қарайды. Әрине, ақшасына да қарау керек, бірінші бірақ сапасы маңызды маған. Өйткені бұл өз айтады, мен өзім үйретіп қойған ғой, арзан ойыншықты алып бер дейді, жаңағы кәдімгі нанға барған магазинге. Сосын мен айтам, жарайды алып берейін деймін, сен бұнымен көп ойнамашы, өйткені бұл мусордан жасалады. Қалай мусордан жасалады? Сосын айтам, бұл қоқыстарды жинаған кезде содан жасалып шыға алады. Бұның ішінде ойыншық химиялар көп деймін, соған көңіл аударады бұл да. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Бірінші упаковкасында тұрады, сыртқы бөлігінде жазылып тұрады, және қай жерде жасалды. Әрине, енді Малайзиядан шыққан ойыншықтар жақсысы, өйткені маған ұнайды. Ол сападан бөлек, жаңағы мынандай остыр емес, үшкір емес, жаңағы жұтып қоятын емес, сондай нәрсені көбірек аламыз. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Менде бір кукла болатын еді бұрында. Маған помнишь, астанда тұрған кезде ұзын кукла әперді? Кім әперді? Біреу әперді? Мен әперген. Ұзын, мынадай бірдей етін кукла. Сол кукланы подарить етті, көзі ашық тұратын еді. Сол кезде сын ұрыс кино көрген еді кукла деген. Одан кейін ана кукланы лақтырды. Қорқатын еді, көзі жұмылмайтын еді. Былай тұрып-тұрғыз қойса ашылып тұратын еді, сол есімде. Былай кішкентай кезінде ондай көп ойыншық болған жоқ, мен ондай көп ойнамайтын. Барби куклалар болған, болды ондай қатты ойыншық болған. Барби, ондай көп болған, мына балада көп енді. Ойыншықтар болған жоқ, бірақтан кітап болған еді, энциклопедия кітаптар болған. Барби деген ойын ба ғой, сол сияқты ғой. Сенде қандай ойыншық есіңде қалды? Менде машинка. Қай машинка? Пожарный машинкасы деп. Пожарный машина қалды. Ең қатты ұнайтын машинкаң қандай есіңе алды? Ана, атымет,
Екі қызыл орал гонка қандай атақты? Төрт үшті қызы жасы сана Маккуин. Маккуин. Иә, соңын жақсы көретін. Бірақ осын қатты сосын жақсы көретін. Это намек алып берсін. Иә. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Мадагаскар. Мадагаскар. Білмеймін, айдалам, мен бірінші айтқан. Мадагаскар. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Қай мультфильм, сен білесің ғой? Қасқа мен кеке. Қайдан бір қойын? Слайм деген не? Андай, слайм деген анында ойнайтын қытық-қытық дейді. Бет жайсан, бет қытық-қытық дейді. Білесіме біз слайм алып көп? Ол жұмсақ қой. Ұмыт қалдым, қандай ол? Сен көрген жоқсың. Да? Да. Ол қандай ол? Анандай. Жоқ, ғой. Анандай. Анандай бүй жұмсақ бүй ойнайтын шер, оны бүйдіп, бүй жайып, бүйдіп, көп шықса ол қытық-қыты дейді, а? Қытық-қыты. Вайнер деген кім? Вайнер деген анандай, әркімет, монтаж түшеді, шосын барып. Анандай. Сен қандай вайнерді танисың біз неде? Блоги. Кім түсіреді бізде вайнер? Вайнерді мен, сен. Досқаның түсіреді дейбә. Вайнер деген ол қызықты, КВН-ның жалғасы ғой сол инстаграмда. Қызықты кішкентай қалжын видеолар. Иә? Иә. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Та-да! Кім ол? Мынау Инжа. Нинджа. Нинджа емес қой? Черепаха. Черепаха нинджа. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мен бұны көрдім. Наваған атты кім? Наруто. Наруто. Мен осыны көрдім ғой, иә? Көрдім ғой. Атымет анау. Кейде көрсетпейміз бұл. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мадагаскар. Мен бірінші таптым. Мадагаскар мультфильмі. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Та-да! Семейка. Семейка. Көріп едің ғой? Мен жалғыз көрдім. Қызай мен. Сен көрдім. Ұмыт қалдым. Семейка не ата? Айтыңыз ба? Мен ұмыт қалдым. Ұмыт қалдым. Круз. Круз. Қалай? Круз. Құрыс. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Сен жақсы көресің. Мен жақсы көрем. Мен еші жанатын емес па? Иә. Аты қалай? Фиксики. Фиксики. Фиксики? Иә, фиксики. Айтшықан? Фиксики. Фиксики. Бала, тілі, бал. Дидардың сүйікті тағамы. Сүйікті тағамы. Куриный суп шар. Білмеймін точно. Кастырдыш, ол тәтті тамақ айтады, бар не шар. Лапша, конечно. Дидардың сүйікті ойыншығы. Машина Маккуин. Сүйікті ойыншығым таңғысы. Дидардың сүйікті мультфильмі. Жанақ фиксики деген. Қошқа мен теке. Дидардың сүйікті ертегісі. Мама айтады ертегіні, бірақ біз әндай ойдан құрастырып айтамыз, өзі тұралы айтамыз көбінесе, өзінің болашағы тұралы. Осындай күшті болып көттің, ондай өзі тұралы ертегі оды. Сүйікті ертегім пазаны. Дидардың сүйікті түсі. Сүйікті түсі ақ или қара, или көк. Давайте көк десақ. Қала. Дидардың ең тәтті сөзі. Сол ең тәттісі сөйтіп айтатын, привет, сосқалар, дейді сошар. Дидардың үйдегі жақын досы. Ең жақын досы мама. Айяке и мамам. Дидардың көп тыңдайтын әні. Тұрар. Тұрардың әні. Сен сеген дедің, беліктен, дейтін сол. Мен ең жақсы өтім әнін кешізім. Дидардың ең көп айтатын сөзі. Енді, дейді көнісе. Қазен білязға барамыз, қасан басенге барамыз. Дидар бос уақытын қалай өткізеді? Всегда ойнайды. Далада, үйде, или иногда сүрет салады. Мүмкінде ойын шар бос уақыт. Мультик көру үлі.
Неге бұрса? Бұл жақтымда мен ойнаймын, мучку емін. Бәне айтпай үзі шуамын. Менің отбасым. Енді менің отбасым атты сүрет салатын боламыз. Кеттік. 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 Мен ишам. Өзім біл. Отбасым не бар, соң сал. Ал біздің двухэтажный коттедж. Коттедж, эй! Двухэтажный корында екі бөліп болғанда мұна жүр. Коттедж, бляқ па? На жерде ұзон терезелер, біздің арманымыздағы үй, мамаларымызды бірге. Таудың басында қалда емес. Сосын ал маманың... Лесінце ішті есті ашқан соң кіргін деп көрісін. На маманың қойлары, мама жақында қой сатып алдым деген маман. Сен қойларын сақойын. Сосын, нау біздің общий машина, үлкен дәу семейный машина. Нау Дидар ұжы өскен жұмыстан келетті, бір жүрін білмі, қақ жұмыстан келетті. Нау мен, розовыйда. Нау Дидардың иті. Дәу, сен күтіп алып атыр көрінің, жүгіріп шоқ. Мама күтіп алып атыр есік алда. Няқта бассейн Дидардың, няқта Айдос әнімізір сол күшір няқта. Екінші етерді. Сосын, на жерде тағы бір үй бар, Full Family деп қойын, ол менің екінші үйім, блогерский үй. На жерде Нұрдәулет үйен ұзымып тұр, Нұрдәулет, Ахон, Нақты, Алишер, Хабит, Шахи, Дилек и Анел. А мұна біздің машинамыз, тұт үсті ұқ бой қойын мұнау. Мен кезатын жұмыста мұнау, башин, үйде қауына дағы, башин мен ұқсымда. Шыбындар табалайшы. Ара деп айтқысы келді. Араның балы пайдалы деймін соң шыбында дұрыс атасын. А мынау туалет? Ужас, туалет обязательно керек нәрсе. Керек нәрсе ғой дұрыс. Сосын жататын орындар ше? Жататын орындар мына. Кімдікі? Мынау мамамдікі, мынау айдостікі, мынау сенікі. Мынау? Мынау менікі. Мынау не мынау? Есікі. Есік, молодыз. Екі этажды үй, соны жоспарлап жүргенбіз өзіміз, отбасымызбен. Бір жерде тұрайық деп үйіміз, және бізде даладағы бассейн, хаус деп айтады сол. Және бақша болған қалайын, бақшамыз, таудың етегіндегісі. Және мен көлік салайын деп, көлік салайын деп алдым. Мына жерде гаражымыз, екі этажды үйіміз. Мына кім? Осымен біздің бағдарлама аяқталды, соңына жетті. Сіздермен болған Ай офишал әйгерім, мама Райхан, есімі И. Кім? Дидар. Всем пока!